жалғастырайық дәстүрлі алматы гүл қала фестивалі жаңа нұсқада биыл ашық аспан астында кинотеатр іске қосылады онда көрермендер соңғы отандық фильмдерді тамашалай алады бұдан бөлек түрлі сайыстар концерттік бағдарламалар ұйымдастырылмақшы төрт елден келген флористтер 900 жүз мың теңге үшін аламанға түседі олар үйлену маусымы тақырыбы аясында еңбектерін ұсынады тұңғыш президент атындағы саябақ бірер күннен соң гүл көрпесін жамылады ақ гүлдер көк күлдер, көп гүлдерге күлдер, көмкеріледі мәдени ошақта көздің жауын алатын мыңдаған гүл оның түрлері болады олардың арасынан пальма орхидея экзотикалық өсімдіктерді кездестіре аласыз шара концерттік бағдарламалар түрлі сайыстар өткізіледі конкурс среди флористов флористер байқауы болады ол үш топқа кәсіби әуесқой және балалар сайысы деп бөлінеді жалпы саны жүзге жуық азамат қатысады өздеріне тапсырылған жеке жеке тақырыптар бар кәсіби флористерге қаржылай сыйақы беріледі ал әуесқой қатысушылар мен балаларға бағалы сыйлықтар табысталатын болады ал олардың жұмыстарын міндетті түрде сахнада көрсететін боламыз төрт елдің гүлпаздары тоғыз жүз мың теңге сыйақы үшін таласады қазақстан ресей украина және қырғыз республикасының намысын қорғайтын он қатысушы үйлену маусымы тақырыбы аясында өзара бақ сынасады ал әуесқойлар флористикалық ойыншықтар тақырыбы шеңберінде аламанға түседі балалар өздеріне гүл костюмін жасап бағалы сыйлыққа ие болады шара аясында еліміздің ең үлкен гүлдер жәрмеңкесі ұйымдастырылмақшы сол сәтте тоқсаннан астам компания араға жорға жүгіртеді это как крупные компании компаниялардың арасында неміс француз мекемелері болады отандық компаниялар да иық сонымен қатар өз тауарларын алып келген жеке меншік шағын мекемелер де қатысатын болады сондай ақ саябақта бірнеше гүл композициялары болады баспалдақтар гүлдермен безендіріледі собұрқақтардың өзінен әсем өсімдіктерді кездестіре аласыз бұдан бөлек қала тұрғындары мен қонақтарын көптеген қызық күтіп тұр биыл шараны өткізу ауқымы үш есеге ұлғайтылған әдеттегідей алматы гүлқала фестивалі тұңғыш президент атындағы саябақта таңғы сағат 11-де басталып түнгі 10-ға дейін жалғасады биыл келушілер қолға үйретілген иттердің театрландырылған қойылымы мен ат балетін тамашалай алады қайярбек жейлілбекұлы әрсен сандыбаев алматы телеарнасы